брайан трейси мақсатыма жетемін табыс бұл мақсатқа қол жеткізу. Қалағаныңның бәріне өзің ойлағаннан да тезірек қалай қол жеткізуге болады мен дүниенің қай түкпіріне барсам да кедей отбасынан шыққан бірақ соған қарамай планетадағы ең ықпалды адамдардың біріне айналуға мүмкіндік тапқан адамдарды кездестіремін бұл адамдар жоқшылықты көріп өкінішті үміттерінің жылаты үзілуіне дейінгі сатылардан бастап қоғамдағы ақпалды табыскер адамдарға дейінгі жолдарды жүріп өткендер олар маған өз өмірлерін осындай таңғаларлық жағдайға өзгерткен нәрсе алға қойған мақсатының дұрыстығы екендігін айтқанда көздері ерекше жайнай түседі менің сіздерге ұсынып отырған кітабым да осы жайында табысқа жету жолында мен көкірекке түген ең маңызды ойларым туралы адамдардың байлыққа табысқа қол жеткізуіне әсер ететін қасиеттер жайын сөз етемін бірнеше жыл бұрын чикагода бір топ табысты кәсіпкерлер бас қосқан болатын сол кездесуге қатысқан менің бір танысым кейін мына бір оқиғаны айтып берді сол чикагода жиналған адамдардың ұқсастықтары көп екен олардың әр қайсысы, өз мансаптарын бастағанда қалталарында артық бір тиындары да болмаған олардың бәрі дерлік қарапайым жұмысшы отбасынан шыққандар олардың бәрі дерлік өмірде көптеген қателіктерге жол бергендер осыған орай көптеген шығындарға да батқандар ал бүгін олардың бәрі бай бақуатты адамдар олар ең қымбат мейрамхананың төрінде шалқып кешкі дәмді астан кейін бір бірімен сұхбаттасып отырып соншама сансыз көп адамның ішінен біздер қалайша табысқа жеттік деген сұраққа жауап іздеді мүмкін біз америкада тұратындықтан шығар мүмкін біз басқаларға қарағанда тәуекелшіл болармыз әлде көбірек еңбек еттік пе соның арқасында бір орында қол жеткізген жетістік бойында қалып қоймадық одан да биіктерге талпындық осыдан кейін кәсіпкерлердің бірі орнынан тұрып былай деді мырзалар табыс бұл мақсатқа қол жеткізу басқаның бәрі осыдан келіп шығады бұл сөзді естіген көпшілік үнсіз қалды сөйтті де бәрі оған ерекше құрметпен көңіл аударды мен де бұл сөзді ешқашан ұмытқан емеспін осыдан кейін мен адамдардың негізгі артықшылығы олардың мақсаттарын дұрыс қоя білуінде деген ой одан кейін сол мақсаттарын қағазға жазып түсіріп соған қол жеткізу үшін жоспар құруы үнемі және әрке сол бойынша жұмыс жасауы ескі тісім іске аспай қалғанда жаңа жоспар жасап өзін өзі құлшындырып шабыттандырып отыруы дәл осындай қарқынмен мақсатына ұмтылуы міне осы қасиеттер адамдарды табысқа жетелеген сіздің өміріңізде де осындай жағдайлар болады мен өз өмірімді өзгерттім мысалы үшін сіздерге өзім жайында айтып берейінші шынымды айтсам жоғарғы оқу орнын тұрмақ тіпті орта мектепті де бітірген емеспін орта мектеп бағдарламасының жартысын ғана оқыдым негізгі пәндерден нашар бағалар алдым сөйтіп жүріп мектепті мүлдем тастадым тапқан жұмысым шағын қонақ үйдің асханасының ыдыс аяғын жуу болды одан шығып қалғанымда көлік жуушы болып орналастым бұдан айырылғанымда офистердің едендерін жуып жүрдім менің маңдайыма жазылғаны тек жу екен деп ойладым болашақта да жасайтын жұмыстарым жуумен байланысты болатын шығар деп болшады. былайша айтқанда жастық кезімдегі жолым болмай қалды деген сөз бір орыннан тағы бір орынға ауысқанымды амалсыз ақтау үшін айтылған сылтау ғана айт. еді шын мәнінде бұл өзіңді әр салада сынайтын уақыт екен мені талай мәрте жұмыстан қуды бір орыннан бір орынға көшіп жүрдім жан қалтамда бір тиын да қалмайтын кездер болатын он сегізге толғанымда үйден қолдым, осыдан кейін ата анамды он жыл бойына көрген жоқпын менің автокөлігім үйімде болды Қысы жазды сонда ұйықтадым ол ескі болғандықтан үнемі бұзылып қала беретін жүргісі келмейтін сондықтан да жанымнан түрлі құрал жабдықтарды тастамай алып жүретінмін бұзылып қалса жөндеуге кірісіп кетемін жолдың жегінде саусап тұрған көлігімнің астына май май қалып мен талай жаттым анда санда жүріп тұру үшін маған оның әртүрлі детальдарын қосалқы бөлшектерін ауыстырып қатайтқыштарын қосылған жерлерін қатырып отыруға тура келеді. осылайша бір жұмыста тұрақтамауымның арқасында көп нәрсені көрдім құрылыста да істедім жүкте тасыдым фабрикада болт гайка да бұрадым жүк кемесіне теңізші болып солтүстік атлантикаға дейін бардым 23 жасқа толғанымда егіншілік шаруаны да көрдім сарайда ұйықтап егіншілердің отбасымен бірге тамақтандым ерте күзге дейін жақсы егін жинау үшін таңның атысы кештің батысы демалмастан жұмыс істедім білімім де жоқ мамада қалған емеспін ел тамсанатын өнерім де жоқ егіншілік маусымы аяқталған соң тағы екі қолға жұмыс таппай бәрінен көңілім қалып үмітім мен жоспарларымның быт шыққан бір кезде менің тағдырымды өзгерте алатын бір нәрсенің болуы мүмкін бе деген сұрақты өзіме қойдым қазір ел алдына жиі шығып теледидар мен радиодан сұхбат беріп жүрген уақытта төрт мыңға жоқ сұхбаттарым шықты қарапайым адамдардың жиі қоятыны сіздің бетбұрыс жасауыңызға себеп болған қандай сәт төңкеріс қай кезде болды сіздің өміріңізді не өзгертті секілді сауалдар ал маған бұл сұрақтарға жауап беру оңайға соқпайды себебі білетінім өте көп мыңдаған кітаптарды ақтарып он мыңдаған мақалаларды оқыдым көп жыл қатарынан жұмыс істедім тәулігіне 12-15 сағат аптасына жеті күн кейде екі үш жыл демалысқа шықпай демалмай жұмыс жасай беретін кей кездері әбден шаршап селекпем шыққаннан зорғып беттерім көгеріп те осындай қалыпта жүрген менің тағдырымды сонда өзгерткен не нәрсе болды менің өмірімде үш төңкеріс болды мұны оңға бұрылып сосын тағы оңға бұрылып сосын тағы да осы жолмен оңға бұрылып сосын барып жаңа бағытқа түсетін сәтіңізбен салыстыруға болады ең алғашқы шешуші кезең өз өмірімнің жауапкершілігін мойындаған кезім еді жиырма жасқа дейін көп жағдайда жолым болмады зауытта жұмыс істеп қалтамда бір тиыным да қалмай суыққа тоңған кездерім есімде бақытыма орай бір кездері менің өмірімде болатын барлық жағдайдың тек өзіме ғана байланысты екенін түсіндім мені құтқаруға ешкім де келмейді мен үшін ешкім еш нәрсе де алмайды және ешкім де менің жағдайымды ойлап уайымдамайды да мұны түсінгенге дейін өзімнің осы қиын өміріме ата анамды бастығымды экономиканы білім беру саласын өзімнің қателіктерімді кінәлап келіппін кейін барып түсінгенім адамның шыққан ортасы ешқандай рөл ойнамайды екен шын мәнінде ең маңыздысы сенің қай бағытқа бара жатқаның не нәрсеге талаптанатының бұдан кейінгі менің басымда орын алған жағдайлардың менің өткеніммен байланысы жоқ ендігі болатын жаңалықтар тек болашағымен байланысты бұл менің өмірімнің күрт өзгеріп сала берген шағы бұл өз өмірімнің тізгінін өзім қолға алып бірінші бұрылыс жасаған кезім үш 4 жыл өткен соң ол кезде жасым жиырма бестің арғы бер жағы менің өмірімде екінші жарылыс орын алды шын мәнінде өзім үшін мақсат деген сөздің мағынасын аштым және ол маған нағыз трамблин мен кітаптар оқи бастадым ол кітаптар өз қалауыңды анықта оларды жаз жоспар жаса және оған қол жеткізу жолында күн сайын әрекет ет дегенді да алға тартты бұл қиын емес еді сол себептен де мен бір парақ қағазды қолыма алдым орындауға ниет еткен бес алты мақсатымды жаздым да оны бір шетке қойдым бұл кездері мен бір шағын арзан бөлмені жалдап тұратынмын менімен бірге тағы бірнеше адам бар болатын бір айдың ішінде өмірім кәдімгідей өзгері осы бір айдың ішінде менің айлық табысым өсті өз ортамда үлкен табыстарға қол жеткіздім мені қызметте жоғарылаттым менеджер болдым Қоласында астында адам қызмет етті мен жатаханадан енді пәтерге ауыстым бұл шын мәнінде таңғаларлық жағдай еді ең бір ғажабы бұл өзгерістің бәрі де менің бір парақ қағазға жазған мақсаттарыммен дәл келуінде мұның жоғары кернеулі электр тоғын ұстағанмен бірдей етіп салыстыруға болады егер мақсатыңызды жазуды бастасаңыз сонда сіз шын мәнінде өміріңізде болып жатқан жайттарға қалатын боласыз сонымен бұл менің өмірімнің екінші шешуші кезеңіне айналды менің өмірімдегі маңызды рольді алған үшінші бетбұрыс ол өзіңнің нені қаласаң соны үйрене алатындығыңды сезіну мақсатқа жетуге қажет болатын кез келген өнерді меңгеру егер сіз алдыңызға бұрын ешқашан талпынып көрмеген мақсат қойсаңыз онда оған жету үшін бұрын қолыңыздан келмеген нәрсені үйренуге тура келеді сізге бұрын істемеген нәрсені жасап көру керек бұрын ондай болмаса енді солай жасау керек үшінші шешуші ойды түсінгеннен кейін мен өмірімнің соңына дейін оқып өтемін деп шештім мен жауапкершілік деген түсінікті қабылдадым кінәні біреуге аудара салуды өкінуді өзімді ақтауды шағым жасауды біреуді кінәлауды тоқтаттым мен өз мақсатыма қол жеткізу үшін нені қалайтынымды нені үйрететінімді дәл анықтадым